Киевте мопс тұқымда жүздеген иттердің қатысуымен жаңа жылдық сауық кеші өтті. Жануарларға арнай костюмдер тигізілген. Көбі қызыл түсті, бірақ кеңінен танымалы әрине аяз ата костюмі болды. Ал күшіктер бұғы мен жаңа жылдық шыршалардың кейпіне енген. Шайник болып кейінген мопс кештің керемет кейіпкер ретінде мойындалды. Иттердің осы түріне жататын жануарлардың мұндай көңілді бас қосуы қазан айындағы Хэллоуин мейрамы кезінде де өткізілетін болады. Даже когда ты идешь по улице, то просто люди улыбаются. Мопсты жай көшеде келе жатып көре қарсаң да, еріксіз езу тартысады. Себебі бұл сырт пішіні тартымды тұқым. Әсіресе мұрны мен көздері ерекше. Өздері шағым болса да семіз жануардай қозғалады. Сондықтан мопстарға сүйсінбеу мүмкін емес.